Assalamu alaikum ardақты ағайын, біздің сүйікті көрермен эфирде таңғы фреш бағдарламасы сіздер үшін пайдалы да қызықты сюжеттер дайындадық. Бүгін студия қонағы этнограф ғалым Бекен Қайратұлы ағамыз. Бекен аға, ортамызға шақырамыз. Қайырлы таң, көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң, көңіл күй жақсы. Сұхбатты бастауға дайынсыз? Әрине. Ендеше, бастайық. Кеттік. Ал Бекен аға, қош келдіңіз тағы да. Әңгімеміздің арқасын, иә, бүгінгі тақырыбымыз этнография туралы. Вот, этнография десе жалпы көз алдымызға осы қазақтың сан ғасырлық өмірі, тұрмыс-тіршілігі елестейді ғой. Енді осы этнография туралы қысқа ғана айтып берсеңіз, қайдан шыққан? Жалпы этнографияның ғылыми дегені болады. Тұрмыстық дегені болады. Рухани дегені болады. Әрине. Сондықтан бұл этнография қандай халықтың өткені, өмір сүру салты дағдысы және қоғамда қалыптасқан жіктердің үйлесімін ұстап тұратын ұстыны айталық. Этнографияны жаңа салт дәстүр деп алайық та, салт дәстүр этнографиясы деп алғанда ол тұрмыстағы салт дәстүрлер. Бірінші мұрасы жатады оған. Қолданбалы және рухани айталық. Заттық мұра. Жүген құрықтан тартып. Аң стиліндегі атқарылған қолөнер бұйымдарынан тартып. Бұлардың жасалу стилі, пайдалануы тұрмыстық этнографияға жатады. Бұның үші тағамда кіреді. Ал рухани этнография, ол қоғамда қалыптасып болған адамдардың қатынас, қоғамдық қатынастар. Мысалы, ата мен баланың қатынасы қандай, ене мен келіннің қатынасы қандай. Бұның бар жаңағы сан ғасырлардан бері сақталып келген сүзгіден өткен сап алтындай қалыптасып қалған дәстүрлік салтта этнографиялық түйін деп айтады. Ал бұны зерттейтін, негіздейтін ғылымды этнография ғылымы дейді. Мысалы, қазақ даласына алғаш рет ресейлік немесе еуропалық тараптан 18-ші ғасырда, 17-ші ғасырда ғылыми зерттеу экспедициялар жүргізілді. Мен солардың жаңа құжаттамаларын қарап отырмын. Сонда олар біріншіден жаңағы енді территориялық, екіншіден аумақтық, үшіншіден жаңағы географиялық жаңағы карталар жаңағы кітапта көрдім, ол түсірілген сыртында сол халықтың этнографиясын зерттейді. Ең бастысы. Этнографияны зерттейтін этнографияны қандай қатынасы қандай. Бұл зерттеу мақсатында бірінші тану мақсаты, екінші отарлау мақсаты. Яғни, бұның қай жері осал, қай жер берік, бұл халықты жаңағы осалдандыру үшін, бізге бастыру үшін қай жерін қай алып тастау керек дейді. Демек, этнографиялық салт дәстүрлер діни шариғи ұғымдармен бірлесіп келеді де, сол қоғамның ұстынына айналып өмір сүру дағдысына және беріктігін айналады. Осыны орыстың географиялық қоғамынан жүргізілген жаңағы пәленбайының экспедиция зерттеген. Соның үшін біреуін ғана айтайын. Соның үшін атын бұтып отырмыз ол жаңағы қай экспедиция, Левшин деген кісі жазады, кітабында бар. Бұл қазақтардың дейді, 13 артықшылық қасиеті бар дейді. А 11 жаман қасиеті бар дейді. Сол 13 артық қасиетінің ішінде бұлардың бірлігі дейді. Тұтастық дейді, ақ көңілдігі дейді, қайырымдылық дейді. Және ағайынгершілігі дейді. Ағайынгершілігі. Демек, бұлар дейді, сан ғасырлық этнографиялық үйлесімнің жемісі деп жазады. Ал жаман қасиеттерін айтпай ақ қояйық. Мақтаншақ деген сияқты әңгімелер бар бұл жерде. Жақсы аға, сіз енді кешірім сұраймын сөзіңіз бөлгенім үшін, иә? Енді бірнеше саласы бар деп айттыңыз ғой, рухани тұрмысқа қатысты деп осы этнографияның, өзіңіз жалпы бұған қызығушылық қашан пайда болды және? Жоқ, мен қызығушылық пайда болған жоқ, мен этнографиялық дәстүрде өмір сүріп жүрген қазақпын. Оны қалай түсіндіре аласыз, этнографиялық дәстүрде? Мен өзім жаңа өмір сүріп жүрген Алтай тауы, соның қырқасында мен бала кезімде біздің түйемен көшетін. Саба пісетін. Ол қай жылдар аға, түйемен көшетін кез? 70-ші жыл. Саба пісетін, құртық шайқайтын, мал шайқайтын, атаның сөзін тыңдайтығымыз, жырлар тыңдайтығымыз. Демек, бізді осы ғасырға дейін сақтап бүгін өмір сол еді ғой. Ал мына ғасырда жоғалтқанымыз да сол. Демек, біз өзіміздің этнографиялық байлығы бастауларға айналып, соны заманауи қалыптасқан үлгілермен сәйкестендіріп,
Çınын айтқанда заман ойы мынау қазір экономикалық үрдістерді айтып отырмын, одан саяси ахуалды айтып отырмын және техникалық өзгерістерді айтып отырмын. Осыған үйлестірілген жағдайда сол халық өзінің байырғы этникалық болмысын сақтайды. Демек, сол арқы мінез сақталады, екі жүзді болмайды. Демек, біз ана рухани жаңғыру деп жүр ғой біз. Рухани жаңғыру осыған қайтып әкелетін бастауларды негіздеп берген жол. Мінсіз мүсінге қол жеткізу үшін арулар ғаламтордан көрген түрлі тәсілді қолданып жатады. Соның ішінде интервалды ашығу мен смузи ішу. Бұл тәсілдер қаншалықты тиімді және смузи ішудің адам ағзасына пайдасы бар ма? Әртесім әзірлеген келесі сюжеттен бірге білейік. Тамақтан бас тартып ашығуды әркім әрқалай түсінеді. Бірі салауатты өмір салтын ұстану десе, екіншісі өзін өзі азаптау дейді. Сонымен қатар смузи, детокс шырындарын ішу арықтауға көмектеседі деген жарнамада жиі кездеседі. Алайда диетолог маман бұлай арықтау денсаулыққа зиян келтіретінін атап өтті. Например, если человек сидит. Егер адам 2 апта бойы тек смузи ішіп, немесе ашығатын болса, ағза қажетті ақуыздарды, майларды ала алмайды. Себебі смузи сұйықтық. Ол ішкен соң бірден денеге тарап кетеді. Сондықтан бірнеше апта бойы ағзада дефицит болады. Ал кейін смузиді ішіп болған соң, бастапқы салмақ тез қалпына келе бастайды. Сол себепті керісінше, ағзаға қажет барлық дәрумені бар тағамды ішу керек. Смузи бұл көбіне жеміс пен көкөністен блендер арқылы жасалған шырын. Көбінесе арықтау немесе ағзаны токсиндерден тазалау үшін ішеді. Ал фитнес-тренер Айжан Жүнісова дәрумендерге толы шырынды ішу ағзаға жақсы әсер етеді дейді. Тему полезен смузи? Смузи ағзаға өте пайдалы. Өйткені онда түрлі табиғи дәрумендер бар. Оған арнайы қоспаларды қосып та қажет емес. Алдымен гастроэнтеролог дәрігерге қаралып алыңыз. Егер асқазаныңыздың қышқылдығы жоғары болса, онда сізге аш қарынға шуге болмайды. Кейбір жеміс жидектерге аллергия бар ма жоқ па соны да анықтаңыз. Аптасына 2-3 рет бір стақаннан артық көп ішпеңіз. Интернет тез арада сымбатын қалпына келтіргісі келетіндер үшін түрлі ақпаратқа тола. Алайда ағзаңыздың қалай жұмыс істейтінін білмей бірден қолданудан аулақ болыңыз. Дәрігер кеңесімен таңдалған тамақтану әлде қайда нәтижелі болатынын ұмытпаңыз. Аға, сіз айтып отырсыз, этнографиялық өмірмен өмір сүремін дейсіз ғой, әлеммен, иә? Жалпы бұл қазіргі кезде қиын емес пе? Емес. Ешқандай қиын емес. Бір текетірестер болмай ма? Адамдар мен сөйлесе. Сен өзің жасқаншақ болсаң, және тамырың байланбас ұлтыңа, сен әркім жетектеп кетеді. Телевизорда жетектейді, ақпаратта жетектейді. Мен жақтағы жаңа қоғамдық көріністер жетектейді. Өйткені қоғамдық көріністерге біздің қазақтың болмысы жат нәрселер. Жат нәрселер. Жақсы болып көрсетілуде қазір. Сол үлгі тұтылуда. Мен неге айтып отырмын? Отарлау деген сөз қайта-қайта айтып отырмын ғой. Отарлау деген сөз сен бонусын айыру. Сен жеріңді отарлап қоймай, түсіндіңіз бе? Сондықтан отарлаудан қалыпты арылтудың бір тетігі, рухани жетістіктерге жеткізетін тетігі этнографияның қайтадан жаңғыруы. Этнография болмыстардың. Неге? Этнография рухани деп айттым ғой. Рухани этнография дегеніміз мінез. Болмыс. Тіл. Одан кейін қоғамдық қатынастар. Әкенің орны, атаның орны. Сен ойлашы, сен бұрын қазақ, мысалы қазір әйелдер несін ана күйеуінің поменесіне көшеді. Солай? А сонда ол, сен қазақта ат тергеу деген дәстүр болған, етіне кіріп, ат тергеу. Ат тергеу деген не деген сөз? Өзінің келген, әйел келген жерінің өзінің үлкен адамдарын атын айтпайды, кенже бала дейді, үлкен ақсы молдаты дейді, бүркітші деп ат қояды. Тура аттан айтпайды. Ал бұны айттыруға мәжбүрлеу қайту, фамилиясын өтіп кету ғой. Демек, ұят жоғалды бұл жерде. Этнографиялық ұстын бұзылды. Ал қазір біз фамилиямызды оба, еба деп жалғап жүрміз. Ал бұл сонда бұны қарагерей қабанбай,
қанжығалы бөгенбай, бұл жерде қара керек қабанбай, қабанбай тұр. Бұл ұрының аты тұр, етіне қалыптысын аты тұр, бұл ұрық көтеріп тұр. Жақсы, онда енді рухани жаңа этнография туралы жалғастырайық, ә? Жалпы сол кездегі ақсақалдар мен жастардың арасындағы қарым-қатынас қандай болды? Жалпы ақсақалдарымыздың өмірлік принциптері қандай болды? Осы туралы айтып берсеңіз. Жақсы, мен сізге айтайын. Қазақ қоғамында институтизация дейді. Институттар болған. Ақсақалдар институты. Билер, әжелер, жезделер, жеңгелер. Батырлар, жыраулар, шешендер, ахундар. Осы әркім сала. Соның үшін сен әрсін Ақсақалдар институты. Ақсақалдар институты негізі бүкіл қоғам сұлтан ұстын. Абай айтады. Қара сөзінде. Бұрын қазақта дейді. Топ басы ел осыдан кісілер барады дейді. Топ басы? Ел басы. Ел басы. Осы адамдарға қалық сенетінде дейді. Екі дізгін бір жыл бірді қолында ұстатып қойып қоятын дейді. Олар ел басқайтын, басқасы ойланбайтын, бойы сынатын соған. Олар дұрыс шешім шығарады, осыдан айырылып қалдық дейді. Енді қалай дейді? Өз қолымыздан өзіміздің еркіміз кетіп қалды дейді. Енді сен адам болдықты ойламаймын дейді абай, қазақ дейді. Бір ұрттың қан, бір ұрттың май дейді. Бұл не? Жаңағы абай айтып отырған билер институты ақсақалдар мәмілесінің жоғалуы. Жоғалуы. Ал ақсақалдардың ішінен, мысалы қазақты би сайлау деген бар, би сайламайды. Би өзінен өзі екшеліп шығады. Несімен? Ақылымен, әділдігімен, ең бас шариғи үкімді білетін имандылығымен. Сонда бидің бойында ақсақалдық қасиет, ахундық қасиет, батырлық қасиет, жыраулық қасиет бәрі тоғысқан. Үлгі. Ал ақсақал ше? Ақсақал әулетін басқарады. Әулетін басқарады. Қызға 40 үйден тиім дейді. Ей, сонда не? Қызға менің көрші тияды, оның көрші тияды, оның көрші тияды. 40-шы үйден тиім не? Қыз дегеніміз жаңағы осы ұстындарды ұстап тұратын мәдени құрылыс. Ал мен әулетін ұстасам, сен әулетін ұстасаң, қалың әулет бірігіп қайтеді, мемлекет ұстап тұрады. Ақсақал қайтеді. Тентекті тезге салады, жындыны шығартады, сұрыптау жүргізеді. Әй, шырағым, сенің балаң мұна болайын деп тұрған бала екен, шырағым, мұнан жаңа медресеге бер. Әй, мұнан қой жайғызып қой. Амынан жылқы бақтыр. Амынан айтсыз қасал. Яғни көрегендігі бар. Көрегендігі де сұңғылалық деп айтады бұны. Түсіндіңіз бе? Осында ақсақал болады. Ал қазіргі таңда өзіңіздің көзқарасыңыз? Қазіргі таңда ең бастысы бұның бәрін жоғалтып алдық, бұл жоғалту деген сөз бар. Бұны неге жоғалады? Мына сұңғылалық неге жоғалады? Мен сізге бір шариғилар бір әңгіме айтып берейін. Сұңғылалық деген сөз қазақтан басқа да бұндай термин жоқ. Айтылмайды, басқа ешқандай тілде жоқ. Сұңғылалық деген сөз байқампаздық. Бүйтіп қарап отырамын деген білемін. Мен мысалы бүйтіп қарап отырамын деп қараймын да, мысалы адамдарды білемін. Мысалы кім ана тілін білмейді, сол түрінен қарап білесің. Қазақ туғандарымның. Бүйтіп отырып кім қай өлкенің баласы екенін білемін. Бұны жаңа қалай деп айтады, телепатия деп айтсайықшы. Бұл бұрын әр қазақтың бойында болған. Сол байқампаздың сұңғылалының арқасында бұл қазақ осы ғасырға жеткен, және жауынан қорғана білген. Түсіндіңіз ғой. Аға жаңағы кім мысалы айтайық. Елшіге барады. Жоңғардың қонтайшысына. Қазыбек. Әй деп сөйлейді. Келіп тұрмын дейді, атысқалы келдім, шытайсың ба, шабысқы келді дейдім, шытайсың ба, қазақтан елмін, жайын жетқын елмін, малбақпын елмін дейді. Сол кезден жоңғардың қонтайшын демей бүйтіп қолды. Неге деп үндемедіңіз? Екі иығынан, екі жылан жалын шашып тұрды деп айтады дейді. Рух, рух, рух. Түсініңіз, екінші жайды шешендік бұл жерде. Үшінші жаңағы мен не айтып отырмын? Сұңғылалық байқап тұр, мысын басып тұр ананың. Демек осы сұңғылалық қасиеттен қазақ айырылып барады. Не, тілден айырылғаннан кейін бұл кетіп қалады. Мінезден айырылсын кетіп қалады. Ең басты не? Сұңғылалық қасиеттің күшті болу үшін сен харам тамақ жемеуің керек. Ешқашан. Харам тамақ деген не? Еңбек істеп қалған мал, өтірік айтып ақ білген ақша, тартып алған арақ. Сосын ең бастысы харам тамақ деген атасы арақ.
Айнала сарғайып, жер алтын кілемге оранды. Дәл осы күндері отбасыңызбен немесе сүйіктіңізбен фотоға түсіп, уақытты тамаша өткізуге болады. Ол үшін бізге не керек? Келесі бейне материалға көз жүгіртіп, құлақ түріңіз. Күз десе көз алдымызға суық күндер мен жаңбырлы ауа райы елестейді. Алайда бұл мезгіл жерге төселген алтын кілеммен ерекше, сондықтан естелікке әдемі фотосуретке түссе де болады. Арнайы көрермен үшін тегін әрі ерекше фотосессияны қалай жасауға болатыны жөнінде маманнан сұрадық. Советую своим клиентам брать подручные. Мен суретке түсірмей тұрып, үйдегі қолданыстағы заттарды алып келуді сұраймын. Ол төсеніш, кітап, не болмаса түрлі заттар болуы мүмкін. Олармен өте әдемі кадрлар түсіруге болады. Себебі сол жердің атмосферасын сезіндіре аласың. Қазір технология дамыған. Тіпті ұялы телефон арқылы сапалы сурет түсіруге болады. Сонымен қатар күн сәулесі де фотоға әсер ететін ұмытпау қажет. Әдетте 11-ден 4-ке дейін күн дәл төбемізден түседі. Сондықтан суретте бетіміз жылтырап тұрады. Ал 4-тен кейін күн шашыраңқы болады. Бұл суретке түсетін ең тиімді уақыт. Фотосессияның сәтті болуы 70%-ке дейін дұрыс таңдалған образға байланысты. Сонымен қатар ауа райына сай киімді де таңдау керек. Тек әдемі образды ғана емес, суретке түсетін адамның тоңып қалмауын да ойластырған абзал. Шырын, давайте начнем с кадра. Шырын, кітапты қолыңызға алыңыз. Оқып отырғандай болыңыз. Енді сол жағыңызға қараңыз. Сізді біреу шақырғандай болсын. Кабыта вас кто-то позвал. Дайынсыз ғой. Көптен бері күздік фотосессия ұйымдастырғым келіп жүрген еді. Фотографтарға жүгінген кезде фотографтар өте қымбат алады екен. Бүгінгі күздік фотосессияның арқасында мен көптеген кеңестерді білдім. Мысалы, үй жағдайында қандай да бір әртүрлі заттардан, шарфтардан, бас киімдерден әртүрлі образдар жасауға болады. Алдағы уақытта отбасымен бірге де әртүрлі образдармен жаңа фотосессия жасайтын боламыз. Күздің салқын күндері өзіңіз бен жақындарыңызға махаббат пен позитивті эмоция сыйлауды ұмытпаңыз. Камераны алыңыз да алтын күзді суретке түсіріп алыңыз. Аға, енді жаңа дерт туралы айтып отырсыз ғой, Қазақтың бір 21-ші ғасырдағы дерті ол ажырасу болып тұр. Қазір ТМД елдері арасында біз енді көш бастап тұрған екенбіз. Бұрынғының отбасылары әйелімен ер адамның арасында қарым-қатынас туралы айтып берсеңіз. Қазіргі мен салыстыра. Қазір ажырасу ТМД емес, әлемдік деңгейде бірінші орынға шығып жатырмыз. Енді 100 отбасының жарты жылда 30 пайыз ажырасады. Енді ол пандемияның әсері болды, соңғы жылдардағы статистиканы алсақ. Пандемиясы да алдында ажырасу болды, байды. Мен саған 2000 жылғы деректі айтып отырмын. 2007 жылғы деректі айтып отырмын. 2 жылдан кейін 50% ажырасады. Одан да жаман нәрсе. Аралас некені көбейіп кетті. Қазақ қыздарының шетелдіктері тұрмысқа шығуы. 2009 жылы бір жаңа қоғамдық ұйымның зерттеуі бар. Барлық қазақ қыз шетелдікке тұрмысқа шыққысы келеді дейді. 50% деп айтады. Шетелдік адамдарға. Не? Өзін өзі бағаламау, өзін өзі қызықпау, өзін қорсанау, басқаны зорсанауды туған кембағалдық. Бірінші, екінші әру ажырасуға айтайық. Бұрын қазақта ажырасу болмаған жаңағы ақсақал, мысалы ауылында біреу ажырасып кетсе, ақсақалдың руына, беделіне кіргелетін. Ей, анау жаңағы алсайдың қатындары сияқты, немесе жансайдың жігіттері сияқты, қатын жібергіш деген. Ей, бұл бүкіл қазақ даласына тарайтын. Сонсыған қайтеді? Сон ажырастырмау үшін қайтып үшін ауыл болып ақыл қосатын. Жаңа қызға 40 үйден тиу дегеніміз, сол ажырасып қайтып келмесін деген әңгіме. Ал енді қазір ажырасу дедім болып жатыр ма? Ажырасуның ең біріншілігі қыз өзінің қоғамдық орнын жоғалтқан. Жігіт қызды игеру, әйелін бағындыру, соны алып жүрудің психологиялық барьерлерін жоғалтқан.
Бойдарында отбасылық қатынас құру осылай қоғамға әсер ету деген жауапкершілік жоқ. Екінші тәкапар. Отбасылық билікті аласады. Үшінші рухани үйлеспейді. Яғни көз қарастары екі түрлі. Çünkü Kazak cana Jetsay'dan ösüp kelgen Kazak kan kızı men jağa Kostunay'dan jağa Äwlegölün kızını alıp baldı. Üyin alıp berdi. Äkes otur. Al taltang taltang etip äkesin aldın ötü çıkıp. Bir qarasa äkesin jağa ana çıtın beline boylap şawıp jür. Mınadan keyin ana qaytam ke qaytıp kelim bula dep dastur bilmeyen adam. Tüsündün ba? Tüsündün. Sosun qaytadı ayağa jırasuğa barat. Ahmet Baytursun aytadın. Adamdıktın Cemisin deyip, çarştım, ektim deyip, köngülüm kötörüge kul kalıktım deyip. Bu yerdeki en ülken derse, Canak sen aydı oturan kemizlikte, kediler için akartı uçuluk kulak bakı tartamalar. Mısalı? Mısalı. Aydıp beriniz. Al, institutlarda, bastavuş mektepterde Kazakhtanın payının kırgısı. Kazakhtanın? Ya. Onun için ne gerek? Okulun okununca, bala akeni kalay silahanın aydı. Üstükene, bern aydı. Okuluk gerek, okuluk. Şerkan'ın bu sözü var. Çirkinay Kazak, kadır Kazak şiiri kalmaydı deydi. Şiir o. Şiiri kalmaydı deydi. Ben özüm çılkı bakkın balamın jasımda. Şavundugun çılkı şiiri kaldı. Çılkı da şiiri kaldı. Opu topu, janji böte şiir Cigit şiiri kaldı. Sosu yaktı. Mesela, Batırlardı жауға шапқанда мысалы кім Бұқара жырау. Тәкәппар. Адам бұды бойына теңгірмейтін тәкәппар бірдеме Ер Жәнібек. Бірдеме жауға шапқанда Сергейлі Бәленбай Батыр қан жарды қақ жарды айғайлап жазып жағы шап шиықтырып жібереді. Түсіндің бе? Сіз қоғамды жаңа ақсақалдар шиықтырып адам жігерлендіріп отыр. Дауыс, отыр, тұр, жарайсың. Үй жануарларыңыз сіздің бұйрықтарыңызды орындайды ма, әлде тыңдамайтын бұзақы ма? Оларды тәрбиелеудің маңыздылығы туралы келесі сюжеттен білейік. Үйдегі жиһазды бүлдірген кім? Тынымсыз үріп, көршілердің мазасын алғанша? Егер де үй жануарыңыз тіліңізді алмаса, арнайы маманнан кеңес сұрап көрелік. Git gerek деп көбін алады квартирге үйдің ішіне сосын ұстай алмайды. Ол итке уақыт бөлу керек, ол итке дұрыс уақыт бөле алмайды. Ең бірінші мысалы жаңа кішкентай кезінде ғой, күшік кезінен бастап мысалы бір 2 жасқа дейін мен мысалы көбін айтам таныстарыма 2-3 жасқа дейін көрі бұл қазір сенің қанды ішеді деймін бұл ит. Определен ананы жыртады, тістейді, сындырады, қырады, үзеді, үйтеді, бүйтеді. Одан кейін 2-3 жастан кейін уже определенный бір уақытына келеді. Уже бір айтам, былай адам сияқты бір 25-30-ға келген адам жас сияқты болады да уже түсінеді айтқанды. Кішкентай балаға мысалы сен былай істеме, былай істеме десең, ол сені тыңдайды ғой. Адам да мысалы тыңдайды ғой бір-бірін. Сен былай істеме, сен былай істеме десең, ол істемейді. Итті сол үшін үйрету керек та. Итті 4-6 айлық кезінен тәрбиелей бастау қажет. Себебі олар осы уақытта икемді келеді. Көбіне итке арналған оқыту курстары қарапайым командаларға үйретуге немесе қорғауға, яғни күзетуге бағытталған болып бөлінеді. Жалпы күшіктің тез үйренуі тұқымына байланысты. Әр қайсысына жеке оқыту тәсілдерін қолдану қажет. Когда наши собаки? Күшігімді далада серуендеп жүргенде басқаларға үріп, немесе басқалай кесірін тигізбеу үшін арнайы тәрбиелеу орталығына бердім. Далада адамдарға қарап үрмейді. Керісінше әрдайым көңілді жүреді. Барлығымызды тыңдайтын болды. Біздің айтқан әр бұйрығымызды орындайды. Нәтижесін бірден байқадық. Я бы посоветовала, что в первую очередь, конечно. Біріншіден үй жануарларыңызды тәрбиелегіңіз келсе, жаттықтыру материалын оқып меңгергеніңіз абзал. Қандай жаттығу түрлері барын біліп алыңыз. Содан кейін итіңізді түсінуге тырысыңыз. Оның қажеттілігін білсеңіз, жаттығу оңай болады. Мысалы, менің итім тамақты жақсы көреді. Ал кейбір күшіктер ойыншыққа қызығады. Оларды ойын арқылы тәрбиелеу керек. Могут проходить через какие-то игры. Үйшігінде жатқан не дала безіп жүрген кішкентай ғана төрт аяқты досыңыз бір нәрсені білдіріп, түрлі қылық көрсетуі мүмкін. Бұзық итіңізді тәрбиелетіңіз. Әр үй жануары сіздің жауапкершілігіңізде екендігін ұмытпағайсыз.
Келесі сұрағымыз жалпыға, енді этнограф ретінде сізге ұлттық тағамдар алып өшек. Ұлттық тағамның жалпы алғашқы бір деректері қашан, қай ғасырдан немесе қай жылдан бастап пайда болды? Ана бала кезімізде бір Европа кітабын оқып отырсам, бір жазып қойыпты. Нанды ойлап тапқан адам қалтында мүсінді орнату керек деп. Нанды ойлап тапқан. Сол сияқты қазақ халқына бір алтында мүсін орнататын бір жағдай бар. Сүт тағамдар. Сен қара. Қазақтың ақылдылығы. Сүт. Сиырдың сүті. Сау болады. Пісіріп ішеді. Ол минуттық шаруа. Одан қалса айран құйтып қояды. Бір сүтті. Ал оны ертең ішеді. Ол айранды сабаға құйып іркіт жасайды. Пісіп-пісіп біз май ажыратып алады. Бір сүт. Оған тұқты қосқан жоқ. Одан кейін іркітті сүтті құрт жасайды. Ал құртты қайтеді. Мал тағып жасайды, жарма қып жасайды. Алтын малты аспанда ерлердің ісі бітірмейді. Құрт адамды шөлдетпейді және қарын ашырмайды әлемдегі тегін бірден бір тамақ. Бүкіл жаңа қазақ халқы жарайды көшпенділер дейік. Бүкіл Европаның жаулап алғанда осы алты құртпен жүреді. Алты құртпен барған. Ал жаңа құрттың екіншісі қайда? Ірімшік. Қызыл ірімшік, сары ірімшік езгей дейді. Сүтіп тек бір сүттен 21 тағам жасайды. Ойлашы, бұл қандай халық, бұл қалай ойлап тапты. Осы қазақтың ұлттық тағамы арқылы, осы арқылы сен қазақтың жаңа генеалогиялық болмысын түсін, Нұрлан. Екінші, қымыз. Бие ұстады. Геродоттың жазуы бар. Далалықтар дейді, бие сүтін ішеді дейді. Далалықтар, көшпенділер. Көшпенділер, қазақты айтып, ата болады бізді. Және олар өте құнарлы дейді. Ал қайтты, биесін айтайын. Осыдан бізден көшіп барған жаңағы қазақ даласынан немістер Германияда бұнда жыл қасырап бүкіл Еуропаны ұнтақпен биесінің қанында отыр. Біздер үйреніп барды. Өздер айтады. Оны қазақ қымыз деп ат қойып қойды. Деген сияқты тек қымыздың өзіне қымыз қайда білесіз бе? Қымыз 40 ауырдан шықты. Және сен қан айнаның жақсарды. Ең бастысы ақылым жоғалып кетпей, жынды боп құлағып кетпейсің. Қымыздың құдіреті сол. Ал етті айтайық. Етті қазаққа етті еттік. Осы мысалы әртүрлі сыбаға деген бар. Ет сақта қойды жамбасы. Жаңағы ақсақал жынды ауылды аралап шығады. Сол өзі сыбағасын асып береді. Ол келіп мынаның тірлігі қалай екен Нұрлан. Мынаның тірлігі қалай екен? Әй, сенде төрт сиыр бар ғой, ана сиыр қалып бер деп бүкіл тұрмыстық мәдениетті, тұрмыстық өмір сүру дағдысын реттеп отырады жаңағы адамдар. Ет сыбағасын жеп кеп түсінді. Сол етті қазір асып жесе жас ет дейді, сүрлемесе сүрет дейді. Иә. Сол үшін оны борщалау деген бар. Сол борщ ет деген болады, бүйтіп ұнтақтап алып жүреді. Оны қайнаған суға салып ішіп жүре береді. Оны жорық ас деп айтады. Бұл зерттелмеген тақырып. Басқа не сұрайсың? Аға, енді дәмханаларға барып жатамыз ғой. Сол кезде мына мәзір меню, иә. Ұлттық тағамдар жасайтын осындай дәмханалар аз кем негізінде. Жоқ деп айтшы. Жоқ деп айтсақ та болады. Жалпы, бірақ енді оңтүстік жақта мысалы Шымкент қаласын алсақ, популяризация жақсы жүріп жатыр. Өзіңіздің көңіліңіз тола ма қаншалық? Осы болады, Шымкент өткен Түркістанда бір ұлттық не дәмхана ашылды деп естідім. Сандықтың, иә, соңғана Тоқаев ақсақал барған екен, дәм тартты. Одан Дубайға ұшып кеткенде сол поварларды алып кетті. Өйткені ана тағамын сол жерде көр. Өйткені қайтты. Өйткені мына қазақта мысалы тек қана ұн өнімдерінен деші. Бауырсақ пісіре ма? Шелпек пісіре ма? Доғалатпа, езгей, атым ұтып ұтым 20 шақ тағам істейді оның. Ал оған май қосып істейді. Ой, керемет болады. Ол ең бас қазақтың тағамдары ерекшелігі шіріп кетпейді, сасып кетпейді, жолдар арындаған тағамдар. Мысалы біздің елде сорпа, құрман сорпа деген сорпа бар. Құрман сорпа дейсіз ба? Құрман, құрман деген ұрылды естісейді ғой. Мысалы сорпалардың барын құт қасып қайнатады да, кішкентай кішкентай ұтысы қазылды да, көген малық қояды. Көген деген әрсе ана қозы домалақ домалақ бүршіктер. Қайтып одан кейін әгіні, қайтып әгі жаңағына бүйтіп көшкенде жаңа ұлқо мұздың үстінен кетеді теңіздің. Сол кезде жаңағы қайтады жаңа мұздың үстінде от жағады дағы сорпаны ертіп ішіп жүре береді. Қатқан сорпаны. Қатқан. Сол сияқты, сол сияқты шаруалар ғой. Есіңде болсын. Ана орыстың рис век деген қалымы бар, тағам танитын. Соған үлкен концепциясы бар. Кім ненің етіне жейді, етін жейді қандай халық, соған айланады дейді. Мысалы, қазақ жылқының көп жейді.
жылқы сияқты мінезді, сергек. Қойдың етін жейді, әрине, сол сияқты қайырымды, момын деген сияқты бұл нетіп отырады. Енді аға, жалпы өзіңіздің көңіліңіз тола ма осы популяризация бойынша ұлттық тағамдарды, дәмханаларды? Мысалы, бізде қазір ұлттық тағам емес, қайын тойдыру мәселесі. Екінші, мына не бар, ұлттық тағамға жол ашып береді, кебіс дейміз, жаңағы айта берші, кебіс дейді жатамыз, сосын дөңгелек немен үстіндегі, қазір сосын тауықтың саны бүйтіп жатырмыз ғой, бұлар әлемдік стандарттар ғой. Осылар кіріп келіп те, бұлар жаңа біздің ұлттық тағамын басып жаншып, былай шығында ұлттық тағамын жейтінде сенде ауыз, ми, талғам, соған деген құштарлық, соған деген намыс жоқ болса қайтесің енді, дей бересің. Онда мына жаужүрек дейтін бір тағам бар екен, ұлттық тағамымыз. Ол да мына жаужүрек емес, бұл ғалымдар жау жұмыр бұл негізі. Жау жұмыр ма? Жау жұмыр. Яғни, мына етте гормондары бар, батырлық сезімдерін оятады. Ертек өтірік нәрсе, ана адам әгі өзінің болмысын айырылғанда өтірік қылымды тауып зерттетіп қояды. Мысалы, біреуге ақыл азда, біреуге апаратына қарап ясын деп қояды да, осында ұстатып қояды. Оа деп кетеді. Ал мен айтып отырған түспесі болды. Түсіндің бе? Нақ осы өте сұмдық бұл. Мен айтып отырған қылымы негізгі түспей, өзі жау жұмыр деген бар екен, жау жүрек бар екен, ниет екен, басқа-басқа жауға шапқанда жылқының ана несін соғып жіберіп, қанын шығып, тойып алып кетіп қалады екен, әй жылқының қанын шығып болсаң сен ат көлігісіз қалмайсың ба? Бір әулие кісі болған, сол бір нәрсені айтады да бір жаңағы шәкіртіне, мына нәрсе десе күн алдын дейді, ұстадым ғой дейді, күнә неден дейді, ақылын тіске қоспағаным үшін дейді. Сіз әлі күнге дейін ата-анаңыздың айтқанымен жүресіз бе? Олардан рұқсат сұрайсыз ба? Демек, ата-анаңызбен байланысыңыз кішкентай кезіңіздегідей. Ересек неліктен ата-анасымен қарым-қатынасында сепарация кезеңінен өту керек? Оның маңызы қандай? Бұл сауалдардың жауабын әріптесім дайындаған келесі сюжеттен білеміз. Қоғамда өзіне сенімсіз, өзгенің сөзіне мән беретін, ата-анасының шешіміне тәуелді 18-ден асқан жастар мен 50-ден асқан ересектер жиі кездеседі. Бұл баланың ата-анадан эмоционалды түрде ажырамауының белгісі. Психологтар сепарация уақытылы болмаған жағдайда адам нені қалайтынын білмейді. Әрі әр түрлі қиындықтарға тап болады дейді. Ата-ана мен бала арасында сепарация негізі өтпелі кезеңмен бірге басталады. 13-14 жасында, яғни бала уже балалықтан шығып, жасөспірім кезеңге келіп, жеке тұлға ретінде қалыптаса бастаған кезде, мен, менікі, менің ойым, менің затым деген сияқты, менің көз қарасым деген сияқты ойлар пайда болған кезде, бұл уже ата-анадан айырылудың басталу болып саналады. Бұл жерде уже ой-пікір айырмашылығы бастала бастайды. Егер уақытылы осындай сепарация жасалмаған болса, өкінішке орай бұл балдар көп жағдайларда өзіне сенімсіз, өздігімен әрекет ете алмайтын, қоғам ішінде өз ойын жеткізе алмайтын, айта алмайтын тұлғалар болып қалыптасады. Бұл да өте қатты қиындық тұрады. 21 жасқа дейін ата-анадан тәуелсіз болуға қажет. Яғни 21-ден кейін өз бетімен жеке тұлға ретінде өмір сүріп, шешім қабылдап, жауапкершілік жүгін сезінеді. Оқуын, жұмысын, өмірлік серігін өз қалауымен таңдайды. Психикалық тұрғыда ата-анасынан бөлінген баланың өзін қабылдауына және жақсы көруіне мүмкіндік береді. Ал ата-ана пікіріне тәуелділік жеке өмірде қиындық туғызады. Я поняла, что прилетев уже в Казахстан, мен бірнеше жыл бойы шетелде білім алдым. Қазақстанға қайта оралғанда ішімде бір түрлі резонанс пайда болды. Біреудің айтқанымен жүргім келмейтінімді ұқтым. Менің өз жолым, қалауым бар дедім. Сөйтіп психолог маманға жүгініп, туындаған мәселемнің барлығы сепарациядан шықпағанымның кесірінен екенін білдім. Қазір бұл мәселені толығымен шешілді деп айта алмаймын. Алайда, ақырындап жұмыс істеп келемін. Мен физикалық және психологиялық бөліну бір нәрсе емес екенін ұқтым. Яғни сен басқа елде жүріп те, ата-анаңның пікіріне тәуелді бола бере аласың. Сәйкесінше, ата-анаңмен бірге тұрып та, өз ойыңмен, өз айтқаныңмен жүруге болады. Бұл өте маңызды. Сепарациядан шығу үшін өзіңізге не керек екенін анықтай біліңіз. Мысалға, күнде қағазға қандай тағам, музыка, әнші, фильм және тағы да басқаларын ұнататыныңызды жазыңыз. Егерде ата-анаңыз алып берген киім, не киноға алған билет көңіліңізден шықпаса, айтудан қорықпаңыз. Бұл сіздің жеке тұлға ретінде қалыптасуыңызға көмектеседі. Сондықтан ойыңызды ашық айту өте маңызды. Thank you.
Ага жаңа биш бармақ деп атсыз ғой өзіңіз. Оның негізгі атауы қандай? Қайдан шыққан? Ет асу. Ет асу деп атау. Да, мысалы ішінде сабаға, түстік, қонақасы. Атаулар тұр ғой. Сабаға деген жаңа жылында кеп жейсің. Қонақасы деген қонға күн жейсің. Түстікті жаңа кеккеп жеп кетесің. Түсте кеп. Соған байланысты жаңа жіліктер, мүшелер ыңғайластырылады. Түстік күлкен қойса емейді, қос сөйеді. Марқа дейді. Бір жетті тез пісады, тез желінеді. Ал қой өз сегіз жасайды ғой. Сонда мысалы, үлкен кісіге 4 түсті, 8 түсті қой сөймейді, еті қатты болады. Иә. Yeah. 6 түсті қой, 4 түсті қой сөйеді. А қой деген нәрсе екі жылда бір түсейді. Сосын білмесең қайтесің. Жалпы қазақ бұрыннан бері отқа табынған, жаңа айға, ұлыған, қасқырға деген сияқты. Сол тотемизмнің бір элементтері қазірде бар ғой. Мысалы, адраспандау дейді. Бұл негізі неге сүйеніп жасалған дүниелер? Адраспандау, үйді адраспандау, ақшаны берген кезде жерге қойып беру деген сияқты дүниелер. Бұл дұрыс па негізі? Айтайын. Мына қандай халықтың болмысын ажырату үшін осындай жаңағы негізгі өмір сүру қағидатындағы берік ұстындарды бұзады. Қалай бұзады? Бірінші, дін арқылы біледі. Екінші, өмір сүру дағдысында жаңағы жаман нәрсені жақсы қылып көрсетеді. Сол сияқты қазақ даласында отырланған дәуірінде жалпы мына бұра ата-аналарды Дорче Банзарып деген кісі болды. Банзарып деген. Ресей азаматы. Жоқ, ресей азаматы, бұрет кісі ғой. Осы үшін шаманизм деген кітабы бар. Шаманизм. Үлкен үлкен кітап бар. Бұнда көшпенділер отқа табынған. Бұлар сүттіген сүттіген деген қалың кезі жазады да, соны артынан Шоқан аға атамыздың даладағы мұсылманшылық деген жазбасы бар, кітап бар үлкен. Демек, Шоқан да ана кісіде кадет корпусын бітірген. Оның дайындалып шыққан адамдар бірінші картограф, екінші дінді қандай жақсы білетін. Үшінші ананың бәрін жаңа тексеретін сұңғылалық қабілеттер болады бұларда. Ең басты методологиялық есептеу әдістерін білетін. Бұл методологиялық амал қазақ ешқашан оқытылмаған. Ал менің өз басым мысалы Ұланбатыр қаласында әскери институтта оқыған. Офицер адаммын. Сонда менің оқығаным методология, картография, барлау. Содан білемін. Содан қай жақтан қалай кетіп жатқанын. Сондықтан сол кезде сен қазаққа, сен мұсылман емессің. Сен мұсылман болсақ, ойбай сенің ата-бабаң шаман болған, бақсы болған. Отқа табынған, суға табынған дейді де, енді бұны археологиялық қазбалар арқылы дәлелдейді. Алып шығады. Міне, сенің ата-бабаң отқа табынған кезде шамды жағып қойған мына құрал дейді. Өйткені ол ерте дәуірде отбасында шам жағып қойған құрал мағынасын өзгертіп жібереді. Одан кейін діни құрып өтейтін тақтан мынау деп ойбай археолог дендіой бағазынан шықты деп әкеліп музейге қойып қояды. Пах шіркін ата бабам тасқа табынып тұр, мен ебі оқ жеп жүрмін деген сияқты сана қалып тасады. Міне ырымның қасіреті осында. Қазақ айтады, қазақ ырым етеді, ырымы қырын кетеді дейді. Абай айтады, қазақтың ырымында оңған жоқ дейді. Оңған жоқ дейді. Қазақтың мақалының ішінде шайтан мақал бар дейді. Алтын көрсе періште жолдан таяды дейді. Атаңның басы өзінің надандығын, ақымақтығын, дүние қоңыздығын періштеге теңеп айтып отыр. Бұл не деген надандық дейді. Сол Абай сияқты біреуіміз ойлай алмадық қой. Ырым деп түсіндіңіз ба? Сосын екінші, бұл ырымның ішінде бір нелер бар. Табиғи өмір сүру дағдысына қатысты көк шөп жұлма дейді. Рас. Ой, нең бар емалы дейсің, шөптен қурат бұстайсың ғой. Қажыға бардым. Сонда қажылықтың үш күнде ең басты нең шөп жұлмайсың, қоңыз өлтірмейсің. Ананың бұтағын алып жұлып қалмайсың. Қарсылығың қабыл емес, бір тал шөп жұлғаның үшін. Енді қазақтың дәстүрін білмейсің, бұл жақтағы не істеп жатыр. Қазақтың ырымында тозғаны бар, озғаны бар. Сонда бізге сол тозғандарды бірінші көрсетіп, қозғандарын жаңағы аға шек дейді, шөп жұлма дейді, осын дәріптеу керек еді ғой. Енді аға жаңағы мен айтқан ақшаны жерге тастап беру, адраспанда оның ешқайсына сенбеу керек. Өй, баяу сендің ба? Соған сенетін адам ақымақ қазақ, сенбейтін адам дұрыс қазақ. Болды сол сенің, былай шыққанда сенің қазақ ретіндегі сенің тексеретін сынақ.
Достар, қайырлы таң. Күндеріңіз сәтті өтсін десеңіздер, бізбен бірге таңғы жаттығудан бастаңыздар. Сіздермен бірге мен Маржан және де Айжан. Доброе утро, друзья. Если вы қайырлы таң, достар. Жан мен тәніңіз сау болсын десеңіздер, бізбен бірге жаттығыңыздар. Олай болса, бастайық. Аяғымызды қатар қойып тұрамыз, қолымыз белде. Жаттығуды бастан бастаймыз. Алдымен оң иыққа, сосын сол иыққа басымызды иеміз. 10-15 рет жасасақ жеткілікті. Демалуды ұмытпаймыз. Енді алға және артқа басымызды иеміз. Сосын басымызды 2 рет оңға және 2 рет солға айналдырамыз. Баяу қозғаламыз. Жарайсыздар. Енді иыққа арналған жаттығуларды жасайық. Екі қолымызды иығымызға қойып, артқа және алға кезекпен айналдырамыз. Жауырынымыздың иық буындарының қозғалысын барынша сезінуіміз керек. Терең демаламыз. Қолдарымызды кеуде деңгейінде ұстаймыз. Оңға, солға денемізбен бел тұсынан бұрыламыз. Жамбас буындары қозғалмайды. Қолдарымызды екі жаққа созып, шынтақ буынынан айналдырамыз. Жақсы. Оң қолымызды белге қойып, сол қолымызды көтеріп, денемізбен оң жаққа иілеміз. Барынша созыламыз. Іш бұлшық еттері де жұмыс істеу керек. Жақсы. Енді арқамызды тік ұстап, алға қарай еңкейеміз. Дәл осыны сол жаққа қайталаймыз. Бұл жаттығулар бел омыртқасын қоздыруға, созуға жақсы көмектеседі. Келесі жаттығулар жамбас буындарына арналған. Оң аяғымыздың ұшымен тұрып, көтере отыра айналдырамыз. Бұл жерде де іш бұлшық еттерін жұмыс істетеміз. Екінші аяғымызбен де осыны қайталаймыз. Тізе буынына арналған жаттығуларға көшейік. Аяғымызды осылай қолымызбен көтеріп ұстап тұрамыз да айналдырамыз. Тізе буынын тұрақты түрде жаттықтырып тұру өте маңызды. Осындай жаттығулар ревматизм, остеопороз сынды аурулардың алдын алуға көмектеседі. Сондай ақ сирақ табан буындарына да аса көңіл бөлу керек. Күніне кем дегенде бір рет осы буындарға арналған жаттығуларды жасап тұрған жөн. Табанымызды кезек-кезек еденнен көтереміз. Асықпаймыз. Дұрыс тыныс алуды ұмытпаңыздар. Керемет. Аяғымыздың ұшымен тұрып жоғары көтерілеміз. 10 рет жеткілікті. Бұл варикоздың алдын алады. Керемет. Енді табан және қол буынын айналдырамыз. Екінші аяғымызбен. Керемет. Осымен жаттығуымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Жалпы біз үшін, қазақ қоғамы үшін, этнографиясы үшін батырлар жылы өте маңызды дүние ғой. Мысалы, есіңізде болса, осы бірнеше жыл бұрын челлендж дейді ғой. Бір-біріне батырлар жырының бір кішкене бір-екі шумағын айтып, бір-біріне челлендж жасау ол бір тренд болып кетті, былайша айтқанда, қазіргі заманауи сөзбен айтқанда. Ал жын батырлар жырын деп айтсын, батырлар жырын біздің батырлар жылының өзі тозған. Мысалы, батырлар жырын біздің батырлар жылы мың өзгеріп 40 қолып бізге жетіп отыр.
Bunun altında batırlar жүр деген бул мисалы. Жана мисалы мен ойлойм, мына кимдин Алпамыс батыр жырында мен билетим 1200 жыл. Коңурат деген руу бар казакта. Сонун Алпамыс деген батыры бар. Жедел райсын жеринде дейт. Сонда Алпамыстын жырында 1200 жыл бурунку жырда тайшык деген кан жүрөт. Ол калмактын каны. А калмак деген сөз этимология атау 1771 жылы Иван Шангиндин эсеби аркылуу алемге келген. Сонда ошол алдында 800 000 жылдык кайда калмак? Мен сол кезде жана ичиндеги жырларымды жыйнап алганда кезинде 24-жылы Дубайып дейт, бүкіл мына Ташкент баспасында ішінде қазаққа қатысын алып алыпса, орыс қоймызды құртқан. О, бәрі қалмақ жауғып саған. Сөйтіп тарих жасап беріп, жыр жасап берген. Ал Алпамыстың негізгі нұсқасы, оғыздардың нұсқасы. Мысалы, Түркиядан табылды, онда біреуі жоқ. Жаңағы байбөрі жоқ. Оның сыртында байбөрі бар, бала сұрап алады ғой. Ана 40 жылдан жоқ оның жер. Өйткені ол жағы жыра қосып қойса, қазаққа айтады. Ана зират аралап, әулие аралап сүйтіп жүрді. Ондай халықты болашақ жоқ екенін еврейлер жақсы біледі. Сөйтіп кіргіз жіберген. Міне көрдің бе, батырлар жылының ішінде анау жағы міне жаман деп айтатын жерлер көп. Ал батырлар жылында бір аман сақталған не? Соғыс өнерлері. Жылқының сипаттары. Сон қазақтың жаңағы батырлық жаңағы қарт қожа қуып келе жатыр. Кімді? Ертарғынды. Сонда қажет, азбамен қуып келді дейді. Азбамен? Азбан деген не? Бұл жерде көрдің бе? Азбан деген, азбан деген әбден болып, толып жеткен айғырды ақтайды. Сонда күші қалады да, жаңа жындылық қалмайды. Сонда бедеу мінген батырлар дейді. Бедеу деген не? Арнайы жасап шығаратын ұрғаш бие. Ол сайысқа ғана біледі. Жақсы аға, жаңа батырлар жыры деп отырмыз ғой. Батырлар жырындағы негізі біз өзіміз мектеп кезінде оқыдық. Сөздері өте ауыр, иә, түсініксіз. Енді өзінің мұғалімдердің өздері бізге тапсырманы өз беріп отырған тапсырманы мұғалімдердің өздері түсіне алмай жатады. Жалпы бұны бір басқа жол бар ма? Бір жеңілдеткен түрінде бар. Иә. Біздің бала кезімізде 70-ші жылы. 70-ші жылы. Айына бір рет шығады. Айына бір рет шығады. Балдырған деген журнал болды. Қазірде бар. Иә, қазір біз оқ. Сол 70-71 жылғы нөмірлерін көрсең, 24 ай ғой енді. Соған Қобыланды батырдың бүкіл жырын сурет салады. Қобыланды шаншып жатқан. Астына 400 жазып қояды. Сөйтіп бүкіл журнал, бүкіл 224 журнал мына мультик медиа форматында шыққан. Сонда ояндым соны оқып. Әл сағыным сол журналдың бетін. Көргім келеді. Сен мықты болсаң менің айтқаным сол журналды алып алды, сол журналды эфирге жіберші. Міне, методология. Бірінші. Екінші, жырлардың балаларға да нетіп жаңағы нетпейсің ғой. Десертқа жырды оқып беріп, сол жыр арқылы біреуді ойнатып, бүйтіп, сөйтіп. Қимыл қозғалыс түсіндіруге болады ғой. Иә. А соны сен әрең жазу керек қой енді. Иә. Сен жазасың ғой енді. Болды осы. Мына Нұрлан қоғамға қазақ болып келдік қой. Ішіп жеу үшін келдік қой, ойлашы. Мақсатымыз не? Әлихан Бөкейханов айтады ғой. Қазақтың үлкен қателігі дейді. Әр ұрпақ өзіне міндеттілген жүкті көтеріп жеткізбей тез тастап кете береді дейді. Үйіліп қалды дейді. Соның шетінен кішкене тасыпсаң жақсы болады. Сіздің осы этнография саласын зерттеп жүргеніңізге, иә, бірнеше кітаптарыңыз бар, былайша айтқанда, осыншама жыл болып қалды. Енді сіздің аға арман мақсатыңыз, мұратыңыз қандай? Жалпы қазақ қоғамындағы отбасы қандай болу керек, ақсақалдары қандай болады деп бір түйіндеп, қысқаша түйіндесеңіз. Жалпы қазақ қоғам бар. Және мемлекет тұр. Маңда шүкір. Осыны тұрғызып алуымыз керек қой. Не ішу керек? Ағартушылық. Ағартушылық дегеніміз не? Ақта қараны қара деп ажыратып беру. Және ақ пен қара ажыратылмай тұратын пәле болады. Соны ажыратын әдіс тәсілді үйрету мына қазаққа. Ақ пен қырғын ажырату деген, ей, түйсіккен емес білімен, түйсіккен интуиция ажыратылады. Сол ұрпақ тәрбиелеу. Сізге рахмет, уақыт тауып келгеніңізге. Сіздің де бір өзіңіздің жоспарыңыз орындалды, себебі бізге насихаттадыңыз. Құрметті көрермен, демалыстарыңыз жақсы өтсін. Келесі апта жүздескенше.